Алаш қозғалысы жөнінде айтқанда, Алаш қайраткерлері жөнінде айтқанда, біздің бір қатысымыз, қатынасымыз бар. Соны айтып кеткім келеді. Сонау заманда енді мен өзім бірнеше ұлттан тұрған қариямын. Әкем орыс, анам қазақ, жұбайым татар. Ал сол енді әкемнің, анамның сөзінен естігендерімді айтайын десем, сонау 46-50 жылдары олар тірі болғанда өзім құлағыммен естігенім, әкем айтатын еді, анам айтатын еді. Мына Алаш қозғалысына қатынасы болғасын, бірақ та осы сырды ешкімге айтушы болмаңдар, тісіңнен шығарушы болмаңдар, аузыңыздан шығарушы болмаңдар, онда біз құрамыз, құрып кетеміз деп айтатын еді. Содан біз ешкімге айтпай келдік, мына 90 жылға дейін, мына егемендік алғанға дейін, мына тәуелсіздік алғанға дейін біз шынын айту керек, ештеңе айтпай келдік. Енді ақырында міне қазір президенттің саясатының арқасында вот біздер деген мына еркін айтып жатырмыз, мақтанышпен айтып жатырмыз. Алаш қайраткерлері жөнінде айтатын болса, Жақанша Досмұхамбетов пен Халел Досмұхамбетов пен Халел Досмұхамбетов пен жақсы қарым қатынаста болған менің атам. Атам ол Иван, менің әкем Николай, Николай Иванович, а атам Иван Сергеевич. Сол атамның үйінде ол мезгілде трактир деп аталған, бір жаңағы қонақ үйі болған, сол үйінде трагінде екінші құрылтай өткен жөнінде менің әкем, мамам әңгіме айтып отырады еді. Мына менің апам Надежда Николайқызы, ол қазір мына Ақсайда келе алмай жатыр, бүгін келіп қатысқанда ол деген бәрін айтатын еді. Өйткені апам естияр маған қарағанда, мен көп көңіл бөлінкіремедім, бірақ құлағымда қалғанын мен сіздерге айтқым келіп тұр. Әкем айтқаны, ол біріншіден ол сауатты адамдардың бірі болған, семинар бітірген, семинар дегенім гимназия бітірген, үстінде гимназия формасымен мына сынтақтап жатып, мына Арас қайраткерлерімен бірге Алаш жаңағы Жақанша Досмұхамбетов, Халел Досмұхамбетов, соның арасында менің атам Иван Сергеевич бір фотоға түскен несі бар еді, портреттері, фотосы бар еді. Сонда қарап, сол фотоға қарап айтатын еді, арасында татарлар бар деп татарларды көрсетті. Сонда орыс, татар, қазақ сол Алаштың қозғалысын, Алаштың өзінде мына Халел Досмұхамбетовтер, Жақанша Досмұхамбетовті айтайын десем, олар ұлтқа сол мезгілде бөлмеген, әртүрлі ұлт тату тәтті өмір сүруде. Сол мезгілден басталған, міне қазір президентінің саясаты бүтін ұлтты жинап, бәріміз тату тәтті өмір сүріп жатырмыз ғой. Президенттің саясатына әрине мыңда бір рахмет, мыңда бір ризамыз. Сол саясатты баяғыда ұстаған сол Алаш қайраткерлері, соларға мыңда бір алғысымызды айтамыз, мыңда бір басымызды иеміз. Енді трактордегі оқиғаны айтыңыз, енді жаңа қашты деп айтты. Енді трагындегі оқиғаларды айтатын болсам, мен әкем күзетші болған, күзетте тұрған. Сол күзетте тұрғанда 4 күнде 5 күнге созылған. Сол 4-5 күнде ана ауласы биік болған ғой, енді ол мезгілде ауласы биік болған, үлкен ауласы, аудан үлкен болған, трагының өзі де жаңағы несі ғимараты да биік болған. 300-ге жуық адам енді соның шарбағына сиып кетіп тұр ғой. Соны күзетке түнде тұрған ғой көбінесе, күндіз басқалары тұрған. Сонда тұрғанда айтайын дегенім, тарсылдаған мылтықтың дауыстары естіледі дейді, сосын былай былай аттылардың дауыстары естіледі, конница дейді орысша, солардың аттарының тұқайының дауыстары естіледі дейді. Соларды айтатын еді, біз мұқият тыңдап отыратын едік. Сол біріне бірі бірдемелерді айтып, сол айқалап, ұстаңдар, ұстаңдар, енді держите, держите деп сондай сөздерді айтатын еді дейді. Соны құлағымда қалып қойғаны. Үстінен сол енді атамның өзі әкем айтқан ғой, менің нағыз жақсы сыйлайтын адамның бірі ол Жақанша Досмұхамбетов деп айтқан дейді. Соны енді бізге әкем, анам айта отырып,
құлақтарына ешкімге айтушы болмаңдар, сіңізден шығарушы болмаңдар, тек өзіміз білейік, қазір одан басқа біз құрып көтеміз деп айтатын еді. Содан қорқып, сол 91 жылға дейін осы айта алмай келдік. Енді мақтанышпен мен айтып жатырмын осыны.